Ақтауда аммиак селитрасын өндіретін Қазазот компаниясы қоршаған ортаны ластаған үшін 139 миллион теңге айыппұл төледі. Кәсіпорынның ауаны ластағаны осыдан 2 жыл бұрын анықталған. Экологтар жоспардан тыс тексеру жүргізіп, кейбір қондырғылардан ауаны ластаушы заттардың шамадан тыс көп шыққанын дәлелдеді. Алайда компания басшылығы тексеру қорытындысымен келіспей сотқа жүгінді. 139 миллион теңгеге талап арыз қойылған. Соған енді келіспей, сотқа жүгініп олар, соның нәтижесі осы маусымда департаменттің талап арызы қанағаттандырылып, мемлекеттік пайдасына толықтай өндірілді.